Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Бүгін көркем жазу сабағының 4-ші сабағы. Бүгін Н, Т, Ш және А әріптерін көркем жазып үйренетін боламыз. Ал кеттік ендеше барлықтарыңызға сәттілік. Н әріпін саламыз. Көлбеу түзудің, яғни жазу жолақшамыздың үстіңгі бөлігінен төменге қарай көлбеу түзудің бойын жағалай отырып түзу түсіреміз. Екінші көлбеу түзудің үстіңгі бөлігінен бастаймыз, яғни жазу жолақшамыздың үстіңгі бөлігінен көлбеу түзуді жағалай отырып та екінші элементін түсіреміз. Соңға қарай имек жасап қолын созамыз, ортасын сызамыз. Н әрпі. Енді екі ұяшық тастаймыз әдеттегідей. Көлбеу түзуді жағалай отырып түзу түсіреміз. Келесі екінші түзуді түсіреміз. Имек жасап оңға қарай қолын созамыз және ортасын сызамыз, белін сызамыз. Яғни екі ұяшық тастаймыз. Келесіде дәл солай түзу түсіріп имек жасаймыз. Бұл біздің Н әрпіміз. Келесі Т әрпін жасамыз. Ол үшін тағы да түзу түсіреміз, көлбеу түзуді жағалай отырып. Екінші тармағын жасаймыз. Көлбеу түзуді жағалай отырып. Енді үшінші тармағын жасаймыз. Қолын созамыз міндетті түрде. Екі ұяшық тастаймыз, дәл солай келесі Т әрпін жазамыз. Тағы да екі ұяшық тастаймыз. Т әрпін жаздық. Қолын созамыз міндетті түрде. Енді келесі бізде Ш әрпі. Ш әрпін жазу үшін көлбеу түзуді жағалай отырып, үстіңгі бөліктен төмен қарай бірінші тармағын жасаймыз. Екінші тармағын үстіңгі бөлігінен тағы да көлбеу түзуді жағалай отырамыз, түсеміз. Және үшінші бөлігін жасаймыз. Көлбеу түзуді жағалай отырып, оңға қарай имек жасаймыз төменге түскенде. Екі ұяшық тастаймыз, келесі Ш. Тағы да екі ұяшық тастаймыз. Жол аралықтың ережесін сақтап жазамыз міндетті түрде. Енді А әрпін жазамыз. А әріп. Тағы көлбеу түзуді жағалай отырып, үстіңгі бөлігінен төменге қарай түзу түсіреміз. Имек жасаймыз. Екі ұяшық тастаймыз. Қолын созамыз. Екі ұяшық тастаймыз. Көлбеу түзуді жағалай отырып, түзу түсіріп, доға жасаймыз, көтереміз, қолын саламыз. Бұл біздің А әрпіміз. Әрбір жолақшаның бойын жазу дәптеріміздің жолақшаның соңына дейін апарамыз. Барлығын ережені сақтай отырып, көркем жазамыз қолымызды үйрету барысында. Барлықтарыңызға сәттілік.